Ақжай ауданында жерлестерінің ағадал малын жымқырып талайды зарғақтырған барымташыларға қатысты сот үкімі шықты. Ағайынды төрт жігітпен олардың сыбайласы жалпы саны 5 адам жасаған қылмыс салдарынан 40-тан астам адам зардап шегіп отыр. Сот қылмыс деңгейіне қарай олардың әрқайсысына әртүрлі жаза тағайындады. Қоғамдық дүрбелең тудырған қылмысқа жауаптыларға жаза кесілген сот отырысына арнаның түсірілім тобы да қатысып қайтты. Карантин талаптарына байланысты сот залына жиылған жәбірленушілер саны шектеулі. Оған қоса күдіктілер де айыпталушы орындығынан көрінбеді. Олар сот отырысына WhatsApp бейнеконференция арқылы қатысты. Ел ішінде дүрбелең тудырған аса әрі көлемдегі мал ұрлығына қатысты істің күрмеуі арада жылдан астам уақыт өткенде шешіліп отыр. Бастапқыда анықталған 68 эпизодтан сотқа 48-і ғана жеткен. Аталған іс бойынша 5 азамат жауапқа тартылуда. Оның 4-і ағайынды. Оларға адамдар тобының алдын ала сөз байласуымен бірнеше рет ірі және аса ірі мөлшерде бөтеннің мүлкін жымқырды, ірі көлемдегі ұрлық жасады, сондай-ақ оқ дәрілерді заңсыз иемденіп сақтады деген айып тағылып отыр. Сот 2013-2020 жылдар аралығында ағайынды Ешевтар 175 бас жылқы мен 43 бас ірі қара мал жымқырып 39 ұрлық жасағанын анықтаған. Олардың сыбайласы Нұрхат Елеусізов 2019 жылы 7 бас жылқы және 1 бас ірі қара мал ұрлаған, былтыр тағы бір малды қолды еткен. Үкімге сәйкес Берікболат Ешевке 7 жыл, Болат және Болатбек Ешевтарға 6 жыл 6 ай, Баубек Ешевқа 6 жыл және Нұрхат Елеусізовке 4 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сотталған Ешев Берікболат Бейсенғалиевичке қылмыстық кодексінің 68-ші бабының 3-ші бөлігінің 1-ші тармағына сай үкім заңды күшіне енгенге дейін күзетпенсіз уақытының бір күні, төтенше қауіпсіздік мекемесіне бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны өтеудің бір күні мен жаза мерзімі есепке жатқызылсын. Сотталғандар Ешев Болат Бейсенғалиевичке, Ешев Болатбек Бейсенғалиевичке, Ешев Баубек Бейсенғалиевичке, Елеусізов Нұрхат Қайыргеевичке қылмыстық кодексінің 68-ші бабының 3-ші бөлігінің 2-ші тармағына сай үкім заңды күшіне енгенге дейін күзетпен ұстаудың уақытының бір күні орташа қауіпсіздік мекемесіне бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны өтеудің 1,5 күн есебімен мерзімге есепке жатқызылсын. Судьяның үкімін жарты сағаттан астам уақыт аяғынан тік тұрып тыңдаған жәбірленуші тарап сұрағына жауап алудың орнына тағы 1000 сұрақ жамап шықты. Қылмыскерлер ұрлық әрекеті үшін жазасын алғанымен ағадал малынан айырылғандардың мүлкін қайтару мәселесі ашық күйде қалды. Сот аталған жайт азаматтық іс ретінде қаралу үшін зардап шегушілер қайта арыздану қажеттігін айтып өтті. Түсіндіріп айтылған жоқ, сапшы-сапшы етті де сот аяқталды деп тұрып кетіп қалды. Енді азаматтық сотқа бересіңдер деме, дұрыс түсінбей қалдық. Қалай қайтарылу қалай болатынын түсіндіріп айтқан жоқ. Сот отырысына Сайқұдықтан арнайы келген Құрманғали Тажмұхамбетов қылмыстық топ құрықталғалы ауыл малына ешкім қырғидай тимейтін болды дейді. Ақсақалдың өзі баукеспелерден зардап шегіп, құлынды биесін қолды етіпті. Сот енді басталған тұста мал заңды иесіне қайтарылған. Осы балдар ұсталғаннан кейін ауыл тіптен шығып кетеді. Бұрын қалай болды? Бұрын жоғалатын еді, әлсінесін қазір әйтіп мал жоғалмайды. Жәбірленушілердің бірі 41 жылқысы ұрылардың құлқынына кетіп, шығынын қайтара алмай жүрген Кемел Оралов. Үйірдегі 10 қыл құйрық өзіне тиесілі, қалғаны ауылдастарының малы екен. Ол қылмыскерлерге тым жеңіл жаза тағайындалды деп отыр. Аз деп ойлаймын, оның 2 жылы күні күн жарым болып есептеліп, 2 жыл алып тастаған, ар жағын 4-5 жылды олар. Амнистия болуы мүмкін сонда. Қазір енді ауыл, олай қарасаңыз, бәрі де айтып мал ұрлығы тыныш кеше осы ұсталғаннан бері. Бұрын көп болды. Бұрын көп болды. Жылдан астам мерзімге созылған тергеу жұмыстарының әр күні күн жарым есебінде алынса, қылмыскерлердің алды бірнеше жылда бостандыққа шығады деген сөз. Ауыл азаматтары ел жұрттың малын заңсыз иемденіп қана қоймай, тұтас ауылға зәбір көрсеткендер қайта қауіп төндіре ме деп алаңдаулы. Өлеңдінің басында көбі ұрғаны, соққаны. Неге ұрғаны соққаны? Келмей тұр ғой, ол деген. Ей, сәрсен басым болды ғой, милицияның барлығы таныс, қазір тіпті осы, мына осы мафия бар ғой, түгел милиция бәрі соның ішінде жүр. Одан басқа ол жылдан асыр болып соттамайды, осы бір айда, екі айда қой береді ғой. Үкімі аз негізі, 8 жылдан кейін болмау керек. Заңды дәлелмен санассақ, барымташылар жүздеген малды қолды етті делінген, ал ауыл азаматтары ұрланған ірі қарасаны 1000-нан асатынын айтады. Тек аса ептілікпен айғақ қалдырмай жасалған қылмысты дәлелдеу оңай болмай тұр дейді. Ел жұрттың ағадал малына қол сұққандардың жазасы да ауыр болуы тиіс деген жәбірленуші тарап облыстық сотқа апелляциялық шағым түсірмек. Аяужан Кереева, Рустем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.